сәлеметсіздер ме балалар көркем әдебиет және эпикалық сарын бөлімі бойынша өтетін бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мұрат Мүмкелінің үш қиян өлемі. сабақ мақсаты әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мінде тұрғысынан ашыңыз сабағымызды Мұрат Танушы, зарзаман ағымын зерттеуші бауыржан омарұлының сөзімен бастаймыз мұрат Мүмкелі, әттең бір қапы дүние сияқты толғау дастандарында қазақ жерін отарлаушыларды батыл әшкерелеп озбырлық саясатқа қаймықпай қарсы тұрды мұрат мөңкеұлы 1843 -1960, -1960, 1960- жылдарда өмір сүрген айтыскер ақын жырау ол қазіргі атырау облысы қызылқоға ауданы қарабау ауылында туған жастайынан жетім қалғандықтан ағасы матайдың қолында тәрбиеленеді ауыл молдасынан мұсылманша сауат ашып есетпеймен мен абыл ақыннан тәлім алды өзі мұрын жырау сеңгірбекұлына ұстаздық етті мұрат мөңкеұлы он жеті жасында жылқышымен 20 жасында балоразбен жиырма бес жасында жаскелең жантолы шолпан тыныштық сияқты ақындармен айтыс додасына түсіп әрдайым жеңіп отырған басты шығармасы үшқиян мұнда ақын ескі дәстүрдің іргесі сөгіліп адамдар пейілінің адамдық қадір қасиеттің кемуін өлеңге қосады құнарлы жерінен айырылған халқының тұрмысының нашарлап бара жатқандығына қайғырады үшқиян толғауына ұқсас жырлары сарыарқа әттең қапы дүние ай қазтуған сабағымыздың негізгі бөлімінде ақынның ең негізгі шығармасы үшқиян өлеңіне тоқталамыз өлеңмен таныспас бұрын түсіндірмелі сөздік арқылы мына сөздердің мағынасын ұғып алайық қиян таудың басынан төмен қарай ағатын екпінді ағыс бұл жерде еділ жайық ойыл атты үш өзенге қатысты айтылған кей жерде мекен ұғымымен байланыстырылады низам араб тілінен аударғанда жүйе тәртіп дегенді білдіреді мұрат ақын қазақ жеріндегі отарлану саясатын ерте жырға қосады 1868 жылы жаңа низам заңы шығып елдегі шұрайлы қоныстар өзгелерге беріліп қазақ халқының мал бағатын жайылымдарынан айырыла бастағанын көрген ақын бірден қайғылана жырға арқау етеді 1873 жылы шыққан үшқиян өлеңі қоныстың тарылып халқымыздың рухани тәрбиесіне де кері әсер еткен өзгерістің нақты көрінісін беретін тамаша өлең ендеше өлең мазмұнымен таныс болыңыздар қайырсыз неге десеңіз асаң қайғы қастуған, орақ мамай телағыз қалған екен солардан біз бір сондай болармыз артық педік олардан қойды мыңнан өсірген жылқыны санға жеткізген арпа қауын төктірген жеріне жеміс ектірген қабыршақты қарасу қанатымды залым қияр деп қырға ойлы қастуған, қайғыланып күшкен жер балығы тайдай тулаған бақасы қойдай шулаған жайық пенен еділден сағызбенен жеміңнен тастан көпір салдырып тай сойғанмен қарабау, мекен еткен жерлерің шалқып жатқан көлдерің дендерден бергі баурайдан қаз туған шыбап өткен жер осылайша мұрат ақын жердің қадірі мен кеңдігіне тоқталады көңілін босатқан уайымы қандай десеңіз шырайлы жерден айырылып бара жатқандығына налиды еділді тартып алғаны етекке қолды салғаны жайықты тартып алғаны жағаға қолды салғаны ойылды тартып алғаны ойдағысы болғаны маңғыстаудың үштірек оны дағы алғаны үргеніш пен бұхарға арбасын сүйреп барғаны қоныстың барма қалғаны малменен басты есептеп баланың санын алғаны аңғарсаңыз жігіттер замананы тағы да бір қырсықтың шалғаны ендеше балалар өлең мәтіні бойынша тапсырмаларды орындаймыз бірінші тапсырма альманах және энциклопедия әдісімен өлең мазмұны бойынша елдің әлеуметтік рухани қажеттіліктері тізбесін құрастырыңыз альманах бағанында жылдарға қатысты ақпарат берілген екінші энциклопедия бағанында оларға түсініктемелер жазылған мысалы 1843 1906 жылдары өмір сүрген ақын өмір сүрген кезеңі қазақтың жерін орыс патшасының отарлау саясатының жүруімен тұспа тұс келді 1868 жылы жаңа низам заңы шықты бұл заң жаңа тәртіп орнатып ұлттық дәстүрімізді жоюға әдет құрыптың сақталмауына себеп болды 1873 жылы жазылған өлеңде қастуғанның қорқынышы көрініс береді Қастуғанның қайғылануына себеп мынада балығы тайдай тулаған өзен көл құнарлы жерге бөгде жұрт е болып кетеді ау бағалау критерийі шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашыңыз дискриптор кестедегі мерзімдерге сәйкес түсініктерді тиімді қолданыңыз әлеуметтік рухани қажеттіліктерді анықтаңыз қане балалар жұмыстарымызды тексеріп көрелік елдің әлеуметтік рухани қажеттіліктерін ұлттық мүддесі тұрғысынан бұлай шажазуға болады бірінші кең жерді ата бабамыз қасыққаны қалғанша күресіп қорғап біздің дәуірімізге аман жеткізді меніңше олар өзі тұрған мекендерді қазақша атау керек деп ойлады қазір олардың арманы орындалды мысалы бұрынғы верный қазір алматы деп аталады шевченко қаласы қазір ақтау гурьевті атырау деп өзгертті бұндай бірнеше мысалдарды келтіре беруге болады екінші қазақтың ұлттық дәстүрлерін қайта жаңғырту қажеттілігі анық байқалады себебі бесікке салу тұсау кесу сүндетке отырғызу деген сияқтылар отаршылдарда болмаған үшіншіден өлеңде отбасындағы бала санын санаудан автор қорқады демек қажеттіліктердің бірі отбасындағы балалардың көп болғаны дұрыс береке бірлік мейірімділік қанағат деген жақсы қасиеттер көп балалы отбасыларда жақсы көрініс береді жарайсыздар балалар сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз екінші тапсырма болжау әдісімен үштағандық тұтастық арқылы өлең жолдарын негізге ала отырып маңызды мәселені тарқатыңыз өз болжамыңызда туған жер ұғымына қатысты идеяның қамтылуын ескеріңіз түйін жасаңыз үштаған бұл жерде еділ жайық ойыл өзендері бағалау критерийі шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашыңыз Дискриптор өлең жолдарын негізге алып маңызды мәселені айқындаңыз туған жер ұғымымен байланыстырып түйіндеңіз және идеясын ашыңыз ал енді балалар жұмыстарыңыз дайын болса экрандағы жауаптармен салыстырып көріңіздер еділ қазіргі ресей аймағындағы волга өзені яғни ол суы мол егістікке қолайлы жер еділден айырылса егін егіп мал жайып отырған ел атамекен қонысынан айырылады көрісі төмендейді деген сөз екінші жайық жайықтың ресейдегі бөлігін урал деп атайды жайық волга мен дунайдан кейінгі ең ұзын өзен жағалауы қонысқа қолайлы егістік пен балық аулау бойынша өте құтты өзен нағыз шаруашылықтың еңбектің отаны үшінші ойыл ойыл мал шаруашылығының құтты мекені жағалауындағы ел салт дәстүрді берік ұстанады салтынан айырылса елдің мәдени мұрасының өшетіні белгілі мәдениетінен айырылса мен жоғалады бұдан шығатын түйін ақын батыс өңірін тұтас үш қиян деп атап үшеуін қорғауға шақырған қазақ жерінің қалқанындай санаған осы үш түбек немесе үш мекеннен айырылмаса бүкіл жері аман қалатынына сенген негізгі идея осы үш өзеннен айырылмауға құрылған міне балалар мұрат мөңкелының үшқиян өлеңінің идеясында жер қорғау мәселесі жатыр сабақ барысында сіздің жауаптарыңыздың сәйкес келген тұстары болса бұл сіздің әдебиет саласындағы жетістіктеріңіздің бастамасы ғана ендеше түсініктеме әдісімен білім қоржынын толтырыңыздар үйден орындауға келесі тапсырманы ұсынамын мұрат Мүнкелінің үшқиян өлеңін негізге ала отырып әр бөлігіндегі мазмұндық ерекшеліктерді негізгі идеямен үндестіріңіздер бағалау критерийі шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашыңыз дискриптор өлең жолын негізге алыңыз мазмұндық ерекшелігін анықтаңыз идеясымен үндестіріңіз осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар